Достар, осындай жұмсақ пластилинді ашып, жұмыс істеп көрейік. Өте жұмсақ екен. Енді осы пластилиннен тышқан жасап көрейік. Сат үстіне домалақтап тақтаға жаямыз. ортасынан қалақшамен бөлеміз. Бір бөлігі басы, екіншісі денесі болады.
пішінін шығарамыз. Төменгі жағынан аяғын жасаймыз. Бұл қолдары. Енді басын жасайық. Бұл құлағы болады. Құлақтар әдемі болсын, қалақшамен пішінін шығарамыз. Дайын көзді жабыстырайық. Осымен шыққан дайын болды.